Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бойжеткенді қағып кеткен жүк көлігінің жүргізушісі бір жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға осыдан 3 ай бұрын Университетская көшесінде орын алған еді. Құрылысы сағызша созылып кеткен Саран қаласындағы орталықтандырылған жылыту қазандығы биылғы жылу маусымында қолданысқа беріледі. Сондай-ақ шаһарымыздағы теміржол вокзалын кеңейту жұмыстары да көзделіп отыр. Қарағандыда 4 елдің әскери барлаушылары арасында жарыс өтіп жатыр. Толығырақ бүгінгі топтамада. Студент қызды қағып кеткен жүк көлігінің жүргізушісі бір жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға ағымдағы жылдың ақпан айында орын алған болатын. Бойжеткен 5 мәрте ота жасатып, ажалдан аман қалса да мүгедек болып қалды. Бірнеше айға созылған сот ісінің соңғы нүктесі бүгін қойылды. Светлана Жүнісова зардап шегушінің анасы. Жол көлік оқиғасы орын алған күні баласының құрбыларымен бірге хоккейге бара жатқандығын айтады. Жаяу жүргіншілер жолынан өтіп бара жатқан студентті жүк көлігі қағып кеткен. Қыз баланың өміріне араша түскен ақ халаттылар 5 мәрте ота жасаған көрінеді. Где-то через 2 часа мы уже были. Дәргер қарап шыққан соң аяғы қабырғалары бел омыртқасы сынғанын айтты. Жалпы сау тамтығы қалмады. Естісіз жатқандықтан ұзақ өмір сүрмейді дегенде менің жүрегім қарс айырылғандай болды. Көлік жүргізуші Евгений Назаренко жаяу жүргінші жолынан өтіп бара жатқан жолаушыны көргенін айтады. Алайда қанша тырысып баққанымен жүк көлігін тоқтата алмадым деп отыр. Айыпталушының қорғаушысы болса, жол көлік оқиғасына зардап шегушінің өзі кінәлі деп санайды. Айтуынша, бойжеткен жолдан өтерде жол ережесін бұзған. Сама дорожная ситуация опасности. Жаяу жүргінші жолағынан өтерде тұрғындардың өздері де сақ болуы керек. Себебі жолдың өзі қауіпті. Ал жол апатына айыпталушы кінәлі емес. Себебі тиісті шаралардың барлығын қолданған. Жылдамдығы да ережеге сай. Шағымданушының өзі жолды кесіп өтерде жан-жағына қарамаған. Дегенмен зардап шегушінің өз шындығы бар. Жанар Жүнісова жолды кесіп өтпес бұрын барлық сақтық шараларын орындағандығын айтады. Жаяу жүргіншілер жолағынан өтпес бұрын тоқтап жан жағымды қарап алдым. Көліктер болған жоқ, басында капюшон да болған жоқ. Себебі бала кезімен капюшон кигенді ұнатпаймын. Қос тараптың пікірін тыңдап келтірілген айғақтарға сүйене сот жүк көлігінің жүргізушісін бір жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Сонымен қатар айыпталушы келтірілген моральдық зиян үшін шағымданушыға 1 миллион теңге төлейтін болады. Сот Евгений Назаренконы кінәлі деп танып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша бір жылға бас бостандығынан айыру үкімін шығарды. Және 3 жыл мерзіміне көлік жүргізу құқығынан айырды. Зардап шегушінің анасы ендігі мәселе жанарды мүгедектікке өткізу екендігін айтады. Ол үшін бүгінде құжаттар жинап, қажетті сараптамалардан өтіп жүрген көрінеді. Аяжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал құрылысы сағызша созылып кеткен Саран қаласындағы орталықтандырылған жылыту қазандығы биылғы жылу маусымында қолданысқа беріледі. Сондай-ақ шаһарымыздағы теміржол вокзалын кеңейту жұмыстары да көзделіп отыр. Осы және өзге де ақпараттарды өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз жиынында есеп берген қоғамдық кеңес мүшелері мәлімдеді. Қарағандыдағы теміржол вокзалының қолайсыздығын айтып, бұған дейінде жергілікті халық облыс басшылығына хат жолдаған болатын. Суық әрі тар вокзалдың жағдайы қоғамдық кеңес мүшелерінде бейжай қалдырмаған. Көпшіліктің ұсынысы бойынша қоғамдық кеңес төрағасы Ерқара Аймағамбетов теміржол вокзалын кеңейту жоспарын дайындап, барлық қаржыны да есептеп қойған. Екі есе кеңейтілетін сапаржай құрылыс үшін 500 миллион теңгеден аса қаржы керек дейді қоғамдық кеңестің төрағасы. Әрине, сметалық құжаттарды дайындауда арзанға соқпайды. 200-ден 500 миллион теңгеге дейін қажет. Сондықтан бұл жұмыс іске асады деп ойлаймын. Қалаға Астана жақтан кіргенде вокзал бірден көзге түседі. Оның сыртқы келбеті де қалаға көрік беру керек. Оның үстіне қала халқы жылдан жылға артып, сапаржай тарлық етеді. Баспасөз жиыны барысында қаралған тағы бір өзекті мәселе мәресіне жетпей қойған Саран қаласындағы орталық қазандықтың құрылысы болды. Остан 2 жыл бұрын қолданысқа берілуі керек болған қазандық биылғы жылу маусымында іске қосылады деп жоспарлануда. Қазірдің өзінде мәжіліс депутаттары қазандық құрылысын аяқтау үшін үкіметке қосымша қаржы қарастыру жөнінде ұсыныс жолдап та қойған. Саран қаласының қоғамдық кеңесі бұл мәселені көтеріп, біз қолдадық. Бірден сол жерге барып, өз көзімізбен көрдік. Бұл мәселені жақын арада толық шешіледі деп айта алмаймын. Бірақ алдағы жылыту маусымына дейін оң шешімін тауып қалады.
Айта кетей, Қарағанды облысты қоғамдық кеңес өткен жылы құрылған болатын. Осы уақыт ішінде кеңес мүшелері 303 нормативтік құқықтық актілерді қарастырды. 30-дан аса мемлекеттік органдардың есебін тыңдады. 2016 жылдың маусым айынан бері облыс кеңестің қабылдау қызметі жұмыс істейді. Осы уақыт аралығында арнайы жұмыс тобына 150-ден аса өтініштер түсіп, басым көпшілігі оң шешімін тапқан. Жанайдар Майкин, Төлеген Рашитов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. 2017 жылы 67 мыңнан астам адамға әкімшілік айыппұл салынып, оның 36,5% ғана өндірілген. Азаматтар бір айдың ішінде мемлекетке қарызын төлеуі тиіс. Ал борышкер қашып жүрсе, сот орындаушының шешімімен жауапқа тартылуы мүмкін. Енді кез келген қала тұрғынына төленбеген айыппұлын ұялы телефоннан жедел анықтауға болады. Тиісті ақпаратты арнайы сайттан көруге жағдай жасалған. Аймағымызда 2017 жылы 97 мыңға жуық құқық бұзушылық тіркелген. Онда салынған 1 миллиард теңге әкімшілік айыппұлдың 400 миллион теңгені астамы ғана бұған дейін төленген. Қалған борышкерлер қарызын өтеуге асығар емес. Егер де азамат айыппұлын төлеп, және ол есептен шығарылмаса, онда бірден құқықтық статистика басқармасына барып мәселені шешуге болады. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің облыстық филиалы адамдардың өзінің қарызы бар жоғын анықтау үшін арнайы сервиске кіруді ұсынады. Ол үшін ұялы телефондағы кез келген интернет құрылғысы арқылы kamkor.gov.kz сілтемесіне кіру қажет. Одан кейін өз айыппұлдарын жайлы біл терезесіне кіріп, жеке деректерді ен құжат нөмірі мен түрін толтырасыз. Одан соң төленбеген айыппұлдар болса, сол жөніндегі ақпарат береді. Елімізде борышкерлерді азайту мақсатында түрлі шараларда енгізілген. Егер борышкер 7 күннің ішінде айыппұлын төлесе, 50%, яғни 2 есе жеңілдік беріледі. Ал қарызы бар қазақстандықтар шетелге баратын кезінде, мемлекеттік қызметке тұратын жағдайда және автокөлікті есептен шығаратын болса, үлкен қиындықтар туындайды. Сондай-ақ борышкер бір айдың ішінде тиісті қарызын төлемесе, ол іс сот орындаушыларына жіберіліп, 2 айдан соң жазаға тартылуы да мүмкін. Прокурорлардың айтуынша, борышкерлер ғаламтор арқылы айыппұлын анықтап, жағдайды ушықтырмай жедел арада қарыздарынан құтылған дұрыс. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы Спасск оқу орталығының базасында әскери барлау бөлімшелерінің алтын үкі 2017 халықаралық жарысы жалғасын тауып жатыр. 5 күн бойы Қазақстан, Беларусь, Пәкістан, Ресей елдерінің арнайы жасақтары үздік барлау тобын анықтайтын болады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Осымен 9-шы мәрте арқа жерінде жалауын көтеріп отырған алтын үкі жарысы сарбаздардың нағыз сыналатын жері. Халықаралық дәрежеде өтіп жатқан бәсеке болған соң 4 елдің әскери жасақтарынан құралған 8 команда 5 күн бойы мықтылық байқасатын болады. Жарыс жоспарына сай арнайы мақсаттағы әскери қызметкерлер сынаққа толы 10 кезеңнен өтуі тиіс. Әр кезең жоғарғы деңгейдегі төзімділікті, күш-жігерді, сапалы командалық жұмыспен қатысушылардың жақсы даярлығын қажет етеді. Алтын үкі халықаралық жарыс. Биыл 9-шы рет өтіп отыр осымен, осы Қазақстан жерінде. Өзі 10 кезеңден тұрады. Енді бірінші мақсатымыз бұл тәжірибе алмастыру. Әртүрлі мемлекеттерден келеді адамдар. Қарым-қатынас, тағы да осымен айтып кетейін. Енді обмен опытын дейді, сол шарада өткізіліп жатады. Ең мықтыны байқауымыз керек, көруіміз керек. Былтырғы жыл осы бәсекеде мергендер мықтылық байқасса, биыл арнайы барлы бөлімшелері өзара күш сынасатын болады. Жасақтарға әділ баға беру үшін Әзірбайжан, Моңғолия, Үндістан мен Түркия елдерінен келген бақылаушыларда қатысып жатыр. Ал бір-бір елдің намысын арқалап келген шетелдік жауынгерлер қайтсекте жүлдемен қайтамыз дейді. Біз Моңғолиядан келген арнайы жасақпыз. Бұл жарысқа бірінші рет қатысып тұрған жоқпыз. Менің сарбаздарым бұған дейінде бұл жарысқа қатысып бақ сынасқан. Әрине жеңістен үміттіміз, бірақ мұндай бәсекелер ең алдымен тәжірибе алмасуға септігін тигізеді. Әскерилердің биылғы бәсекесінде сарбаздардың барлау әрекеттерімен қоса бөлімші командирлерінің жұмыс деңгейі, қызметкерлердің оғату және әртүрлі кәсіби қиын тапсырмаларды орындау шеберліктері де сыналатын болады. Плитапта қиын болды. Стрибада, осы паласада, 20 километр жүгіргенде. Стриба осы жыл, стриба қосылды, состағы бір этаптарды, осы паласадың қосты, ана жол, паласа басқа жүді олды.
Өзің нешінші рет қатысып тұрсың? Бірінші рет. Жалпы дәстүрлі түрде өткізіліп тұратын алтын үкі халықаралық жарысы жауынгерлік іс-қимылдарға жоғарғы моральдік, психологиялық, әскери дайындығын қалыптастыруға арналған тәжірибелік бәсеке. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылғы жарыста қазақстандық жасақ сарбаздары бас жүлдені иемденген болатын. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Марқұм болған тәртіп сақшылардың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Қазақстан полициясының 25 жылдығы қарсаңында Бұқар Жырау ауданы орталығында ашылған мемориалдық тақта қызмет бабында ерлікпен қаза тапқан Қайрат Хамутов, Алдан Тайғожин мен Қайрат Жұмабековтер де ерлердің құрметіне қойылды. Ескерткіштің ашылу салтанатына марқұмдардың туыстары мен аудан жұртшылығы сондай-ақ әріптестері қатысты. Бейбіт күннің батырларының құрметіне орнатылған ескерткіш тақтасын ашу құрметті Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев пен Бұқар Жырау ауданының әкімі Нұркен Қобжановқа берілді. Қызмет бабында шейіт болған ерлерді еске алып, қызметтегі әріптестері де сөз сөйледі. Ресми шарадан соң ішкі істер саласының қалыптасқан дәстүрі бойынша аспанға үш мәрте оқ атылды. Қонақтар, әріптестер, биыл біз Қазақстандық полициясының 25 жылдық мерекесін тойлау қарсаңында жыл басынан бері бірқатар іс-шаралар өткізіп келе жатырмыз. Соның бірі бүгін біз қылмыспен күресу жолында өз өмірлерін қиған Қазақстандық полиция қызметкерлеріне құрмет көрсету үшін тақтатасын ашыттық. Жұртшылық қаза болған тәртіп сақшыларын бүгінгі күннің батырлары деп еске алады. Себебі полиция инспекторы Қайрат Хамутов Қошоқы кентінде болған бұзақылық әрекеттердің салдарынан ауыр жарақат алып ауруханада жан тәсілім етті. Ал Тапар аудандық ішкі істер бөлімінің басшысы Алданыш Тайғожин жалғыз өзі Қандықол үш қылмыскермен арпалысып оқиға орнында көз жұмған болатын. Тағы бір батырымыз Қайрат Жұмабеков Қарағанды Астана тас жолында балалар мінген автобусты қауіпті қақтығыстан құтқарып өз өлім құшқан. Бүгін салтанатты шараға келген марқұм Қайрат Хамутовтың жұбайы Гүлнара Хамутова да жолдас жайлы бір үзік сыр шертіп, ескерткіш тақтан орнатқан ішкі істер органы мен әкімдік тарапын алғысын білдірді. Құрметті қонақтары, бүгін біз Бұқар Жырау ауданының ішкі істер басқармасында қызметтік міндеттерін атқару барысында қаза болған Қарағанды облысының ішкі істер органдарының қызметкерлерін еске алуға арналған даңқ пен абыройдың тақтатасын ашқалы отырмыз. Мемориалды тақтаның ашылу рәсімінен соң ішкі істер саласының қызметкерлерінің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Онда жас полицейлердің кәсіби біліктіліктері мен ішкі істер саласындағы бірқатар мәселелер талқыланды. Сондай-ақ кездесу барысында аудан орталығы Ботағара кентінде ашылатын кадеттік сыныптар жайлы да бірқатар маңызды сұрақтар оң шешімін тапты. Ведь от того, кого мы воспитаем сейчас, зависит наше будущее, будущее детей, будущее страны. Патриотизм – это любовь к родине. Преданность, стремление служить и защищать ее интересы. Бейбіт күннің батырларын ардақтауға арналған салтанатты шараның соңы ішкі істер департаментінің өнерлі қызметкерлерінің қатысуымен өткен үлкен концерттік бағдарламаға ұласты. Бағдарлама барысында аудан әкімшілігі тарапынан үздік полицейлерге мадақтама грамоталар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Айта кетейік, тәуелсіздік алғалы бері еліміз бойынша 700-ден аса полицей қызмет бабында шейіт болған екен. Оның 25-і қарағандылық тәртіп сақшылары. Жанайдар Мәкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Елімізде маусымның үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтіледі. Биыл атаулы күн 18-ші маусымға келіп түсті. Жыл сайын денсаулық сақтау саласындағы үздік қызметкерлер облыс әкімінің жүлдесін иеленеді. Ағымдағы жылы үміткерлер тізімінде онкогинеколог маман Қанағат Жұмақаева да бар. Қанағат Дәулетхан қызы Жұмақаева еңбек жолын 1989 жылы Қарағанды медицина институтын аяқтағаннан кейін Никольск қаласының перзентханасында бастады. 1998 жылдан бастап облыстық онкологиялық диспансерде онколог маманы болып қызмет атқарды. Ал 2011 жылы онкологиялық бөлім меңгерушісі болды. Бүгінгі күні Қанағат Дәулетхан қызы біліктілігі жоғары тәжірибелі онколог маманы, сонымен қатар медицина ғылымдарының докторы. Қанағат еліміздегі және де шетелдердегі оқу ордаларында әрдайым өзінің біліктілігін арттырып отырады. 2015 жылы Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасының құрмет грамотасымен де марапатталды. Әріптестері медицина маманына еңбекқор, ізденімпаз, білікті қызметкер деп мінездеме береді. Қанағат Дәулетхан қызы онкологиялық науқастарды емдейтін түрлі әдіс тәсілдерді біледі. Әркез өзінің науқастарына ұқыптылықпен қарағандығының арқасында үнемі құрмет мәртебесіне ие болып жүреді. Ал әріптестері болса, Қанағаттың берген кеңесін тыңдап үнемі құлақ асады. Жалпы бір сөзбен айтқанда, Қанағат Дәулетхан қызы Жұмақаева қаншама
адамды ажалдан құтқарып, медицина саласына еңбек сіңірген тәжірибелі маман. Қарағанды коммерциялық колледжінің студенті арнайы кәсіптік халқаралық байқауына жолдама алды. Полина Сидельникова Абу-Дабидегі World Skills конкурсына еліміздің атынан қатысады. Бойжеткен аймақтық және республикалық байқаудан үздік шығып, енді халқаралық деңгейдегі чемпионатта бағын сынап көрмек. Полина өмір бойы мейрамхана бизнесін армандаған. Алайда әлемдік шараға қатысамын деп мүлдем ойламаған екен. Полина бүгінде Қарағандыдағы дәмханада жұмыс атқарады. Коммерциялық колледжінің 3-ші курсында технология және өндірістік мекемелердің тағам өнімдерін өндіру мамандығы бойынша оқиды. Ол аймақтық және халықаралық байқаулардан жеңіл өтіп, Абу-Дабиде сайысқа қатысуға мүмкіндік алды. Айтуынша, конкурстың сұрақтары жеңіл болғанмен, қарсыластары мықты болыпты. Сайыста кофе қайнатып, коктейль дайындаған, сондай-ақ сыр мен жеміс-жидектерді тәрелкелерге әдемілеп салып, шырындар мен майлық қағаздарды рет-ретімен қойып, фуршетті үстел даярлаған. Бойжеткен шетелдік байқауға қатысу үшін бар өнерін салып бақты. Ендігі мақсат әлемдік сайыстан да олжамен оралу. Біз қазір ол конкурсқа қызу дайындалып жатырмыз. Сайыста бәрін жоғары деңгейде жасап, қателік жібермес үшін. Әрине қобалжу бар, бірақ жақсы көрсеткіш көрсетеміз деген ойдамын. World Skills іскер мамандық байқауына коммерциялық колледж 3-ші рет қатысуда және жүлдесіз қайтқан емес. Бұл жылы мейрамхана бизнес номинациясы бойынша Полина Сиделникова үміткер болып отыр. Ал ұстаздар өздерінің шәкірт үшін үлкен сенім білдіруде. Әзірге сайыстың тапсырмалары белгісіз. Сондықтан түрлі сынақтарға дайын болу керек. Бүгінде студент сол сынақтарға дайындалу үстінде. Полина выбрала риск. Полина мейрамханада қызмет көрсету мамандығын жақсы көреді. Ол жайдары көпшілікпен тез тіл табысады. Коктейль кофе дайындағанды жақсы ұнатады және де тұтынушыға сапалы қызмет көрсеткенді қалайды. World Skills интернационал ұйымы халықаралық коммерциялық емес қауымдастық. Қазіргі таңда бұл мекеме әлемнің 76 мемлекетінде жұмыс істейді. Кәсіптік конкурсқа 22 жасқа дейінгі үміткерлер қатыса алады. Сайыс 2 жылда бір рет ұйымдастырылады. Байқаудың екінші атын шебер қолдар олимпиадасы деп атайды және бұл осы саладағы ең үлкен дода. Аталмыш конкурс Біріккен Араб Әмірліктеріндегі Абу-Даби қаласында өтеді. Ал 2 жылдан кейін чемпионат Ресейде ұйымдастырылмақ. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Геннадий Головкиннің қарағандылық жанкүйері әлеуметтік желіні дүр сілкіндірді. Арқасына әлем чемпионының бейнесін салдыртқан Денис Давыдовтың суреті ғаламтор қолданушылар арасында қызу талқыға түсіп, түрлі пікірлер туындатты. Басым көпшілігі жанкүйердің бұл қылығын өзін жарнамалаудың амалы деп сынға алды. Что непобедимый он человек и еще не родился тот человек, который сможет победить его. И я ее даже вырезал себе как саундтрек и поставил на мелодию звонка в телефоне. Денис Давыдов бала кезінен спортпен әуестенгендігін айтады. Дегенмен 2011 жылға дейін Геннадий Головкиннің кім екендігін де білмедім деп отыр. Жолдасының кеңес беруімен атақты жерлесіміздің жекпе-жектерін ғаламтордан қарап шыққан Денис әлем чемпионының нағыз жанкүйеріне айналған. Еліміздің абыройын асқақтатып жүрген спортшымызға деген құрметімді осылайша білдірткім келді дейді ол. Мне даже вопрос задавали такой. Бастапқыда арқама GGG деген жазуды саламын деп ойлағанмын, бірақ сосын бұл ойымнан айнып қалдым. Ең қызық арқама сурет салатын күнді суретші дәл Гена мен Джейкобстың шайқасының күніне белгіленген еді. Көп адамдар егер Гена сол күні жеңіліп қалса, Джейкобстың суретін салар ма едің деген сұрақтар қойды. Бірақ мен үшін олай емес. Головкин ол адам, ол Мухаммед Али сияқты тарихта қалатын тұлға. Қарағандылық жігіт денесіне Головкиннің суретін салдырту үшін жарты жыл күткендігін айтады. Бұндай қадамға бармас бұрын ең алдымен өзім моральдік және психологиялық тұрғыдан да дайындаған. Ойын жүзеге асыру үшін 2.5 ай уақытын жұмсап, біраз жүйкесінде жұқартқандығын айтады. Енемен сурет салудың жаныма батқандығы сонша тіпті көзіме жасалған кездерім де болды деп еске алады. Дегенмен мұндай әрекетін құптағандардан гөрі сынға алғандардың саны басым болып шықты. И почему как бы я это менің тарапыма әртүрлі жағымсыз пікірлер айтылды, арасында әрине қолдаушылар да табылды. Мен бұл сындарға түсіністікпен қараймын. Әркімнің өз ойы бар емес пе? Айтпақшы, бұл суретті әлеуметтік желіге салғанымның себебі еліміз бойынша Генаның суретін денесіне салған 3 адам ғана бар. Екеуі шетелде болса, үшіншісі мен, яғни жалғыз қазақстандық боламын. Бұдан бөлек денесінің жұмыс орнында өзінің Головкинге арнаған шағын сурет көрмесі де бар екен. Жанкүйердің ендігі арманы Қазақстан боксының аңызына айналған спорт мен шынайы өмірде жүздесіп, қолтаңбасын алу. Мүмкіндік болып жатса, 42 айындағы Головкин мен Альварестің арасындағы жекпе-жекті теледидардан емес, залдан тамашалауды жоспарлап отыр. Потому что это легенда уже. И неважно, проиграет ли он когда-то. То есть, у меня на спине легенда. Алмас Мұсабеков, Дина Абдығалиева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 баланс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыда. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.